Армысыздар, құрметті оқырмандар, бүгінгі сұхбатымыздың қонағы Рысбеков Болат Қалибекұлы, қаламыздағы белгілі ақын. Енді қош көрдік өзіміздің сұхбатымызға. Болат жалпы айтып жатады, айтылмаған сөздің атасы өледі деп. Сізді біз өзіміздің кітапхана жанынан құрылған Төр Алтайдың әдеби әлемі клубының мүшесі ретінде танимыз, ақын ретінде, асаба ретінде білеміз. Сол клуб жөнінде таныстырып айта жүрсіз. Айтып берсеңіз. Интервью қош көрдік барлықтарыңыз, көп көп рахмет. Осындай сұхбат өткізіп жатқандарыңызға. Және енді Төр Алтай жайлы айтатын болсақ, өте әдеби ортақ өте керек. Жас буынға керек. Өнер сүйер қауымға керек. Өйткені сабыттан шабытсы бар. Болашақ деген өмірдің көзін ашып, қайнар бұлақтың көзін ашып. Ең керегін жерде бөлеп тұр. Жалпы ақын ретінде неше кітабыңыз жарық көрді? Ақын ретінде жеке ешқандай кітабым шыққан жоқ, бірақ ұлым етеміздің ар қанатым атты жинағым жарық көрді. Және де болашақта шағын бір жинақ шығарсам деген арманым бар, енді ол арман ұзағын сияқты уақыт. Әзірге құпия. Әзірге құпия, жақсы. Енді өз өміріңізді жалпы өлеңсіз елестете аласыз ба? Ақын болмасаңыз кім болар едіңіз? Өз өмірімді өлеңсіз, өнерсіз елестету мен үшін қиын шығар деп ойлаймын, өйткені мен тіршілігім, тірлігім, наным десем де болады, бала шағамды асырап жүрген өз жаныма бақыт, қуаныш, бақыт сәттер сыйлап жүрген, сондықтан мен өмірді өнерсіз өмірді өлеңсіз өмірді елестетемін. Елестете алмайсыз. Жалпы қанша өлеңіңізге ән жазылды? Мен енді ешкімге өлең беріп ешкімге ұсынған жоқпын, бірақ жеке өзім жазған сөзін де музыкасына жазған 5-6 өлең. 5-6 әніңіз бар. Соның ішінде мысалы ресми түрде айтсам, халыққа өте жақын туған жеріме мысалы шол ауылдыма деген әнім қазір біздің ауылдың іргеміз іспеттес ауылдың бәрі біледі. Және де сол әнім маған үлкен өмірге бақыт сыйлаған ән. Туған жеріңіз шол ауылда, Тарбағатай ауданы шол ауылда. Шол ауылдың тумасысыз. Жақсы. Ауылыңызда басқа танымал тұлғалар шықты ма? Көп. Шыққандар есімдерім көп. Аян райысы көп көп енді. Қанат деген әніміз болды Хоралхан деген. Аға буын өкілдерінен? Аға буын өкілдерінен әзірге аман Қалетай деген ағамыз болды. Қалетай баға. Шолағырданікі. Иә, Шолағырдан тумасы. Енді бұл диалогымыз жалпы қысқа нұсқа, сондықтан да кезекті сұрағымды қояйын. Қазіргі жастар кітап оқымайды деген бір қасаң пікір бар. Мына желімдей жабысқан ұрпақты кітап оқуға баулу үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Өте орынды сұрақ. Мен бұл сұрақтан жауап бермес бұрын, мен енді жастар білімсіз, жастар кітап оқымайды дегенге мен енді өзім жасым келіспеймін, бірақ желімге жабысатындар рас. Оған енді қоғам болып атсалысамыз десек, оған енді әркім отбасында да ұстайды ғой жаңағы жел, әлім жел. Сондықтан ең өткен тәрбие талбесіктен деп бірінші отбасынан болса деймін, негізі одан кейін қоғам араласу керек. Қоғам болмай ештеңеге қол жетісе алмайсың. Дегенмен үйдің тәлімі, үйдің тәрбиесі, ата ананың оған ықпалы, содан кейін өзінің ортасына қарай адам ықпал жасай береді. Және де адам өзі, содан кейін адам соған өзі бейімделу керек. Әлем желіге жабысу деген енді бір жағынан керек те шығар, әлем жел бәрі жаңалықтарды естісең ішінде бәрін табасың, интернет жүйесі бәрі керек шығар. Қазір заманауи техника заманы, жаңағы интернет заманы дегенмен, бірақ дегенмен кітап оқуға ынталандыруымыз керек. Ең бірінші ата анадан, отбасынан бастау керек деп ойлаймын. Отбасы кітап оқу керек, ары қарай баланы ынталандыру үшін. Сондай болу керек. Яғни ата анадан бастау керек деген пікір. Енді қоғам деп және бір сөзіңіз айтып жатырсыз, қоғамның қандай бір өзекті мәселесі сізді ойландырады? Қоғамның өзекті мәселесі, ең бірінші мәселе қоғамда адам құқығын қорғау керек та, ендіше адам құқықтарын қорғау. Көп жерде мысалы адам құқықтары тапталып жатады. Адами қасиетінің нұқсан көрсетті кей жерлерде, көп жерлерде сондай жағдай бар. Әлімжеттік көрсетіп, сондықтан ең бірінші мен қоғамға адам керек деп ойлаймын. Сондықтан адам құқығын қорғау. Әттегене де өкінетін тұстарыңыз бар ма өмірде? Болыпта жатыр, болыпта жатыр, болыпта жатқан шығар, әлі де мысалы болады, көп болады, пенде болғанның бәрі болады. Сіз бағындырмаған биік қандай? Мен бағындырмаған биік, мен жетпеген биіктер көп.
мен білгенмен, білген 9 болғанмен білмеген 99 сонда. Мен шыққан бейікке ұрпағым, балашағым, жастар шықсы екен деп ойлаймын. Біздің келешегім шықсы екен деп ойлаймын. Бейілім көп әлі. Оны енді адамның ішкі дүниесі, әр адам өз бейігі бар, сол бейігімен жету бар. Біз енді Шығыс Қазақстанның тумасымыз, Өскеменнің тұрғынымыз деп аузымызды толтырып айтамыз. Туған жеріңізді бір ғана сөзбен бейнелесеңіз, суреттесеңіз, нені айтар едіңіз? Бір ғана сөзбен. Жер, мен қасиетім. Қасиет. Туған жеріңіз қасиет. Жақсы. Енді өзіңіз осыны айтсам деген, бірақ та қойылмай қалған сұрақ бар ма? Айтқыңыз келген, бірақ қойылмай қалған. Ешқандай сұрақ қалған жоқ, бірақ ішінде болып жатса сізге жеке айтар. Жақсы, рахмет. Енді шабытың шаттай берсін, әніңізбен, жырыңызбен халқымызды қуантып жүре беріңіз. Төр Алтайдың әдеби әлемі клубы жасай берсін.